Жалпы 2014 жылы Қазақстанда 160 жазасын өтеуші темір тордың арғы жағында бақилық болыпты. Бұл туралы қылмыстық атқару жүйесі комитетінің төрағасы Теңізжан Жәнібеков мәлімдеді. Түрмеде өлім құшқандардың көпшілігі түрлі аурудан көз жұмады екен. Сонымен қатар Теңізжан Жәнібеков түрмедегі ауруға шалдығу деңгейі де 26%-ға кемігендігін айтты. Оған қоса түзету мекемелерінің басшысы түрмеден қашу деректерінің статистикасы туралы деректер келтірді. Биылғы жылы қоныс колония аталатын түзету мекемелеріне қашқан 25 айғақ анықталыпты.